Үшінші мегаполисте бауыр циррозына шалдыққандар саны артқан сайын, оны емдеудің де тың тәсілдері жолға қойылып келеді. Соның бірі инвазивті эндоваскулярлық ота. Бұл операцияға инновациялық интервенциялық материалдар пайдаланылады. Яғни адам ағзасына зиян келмейді. Әрі науқасты толық ұйықтатпай, тіліксіз өңеш тамырға дәрі жіберу арқылы жасалады. Ерекшелігі пациентке наркоз берілмейді. Үлкен кесік тілік жасалынбайды, тамыр арқылы, бір тесік арқылы, тамыр арқылы пациенттің жағдайын жақсарту, қан кету рискін, қаупын азайту, төмендету. Барлық операция ол риск. Обычно аппендицит жылына 1-2 адам қайтыс болады. Бұл жерде дәл сондай. Бұл жерде дәрі аллергия болу мүмкін, шоққа түсіп қалу мүмкін, қан кету мүмкін, соның сияқты көптеген асқыну рисктері бар. Бауыр ісігін емдеудің тың әдісі Шымкентте алғаш рет қолға алынып отыр. Осыған дейін мұндай ота Нұр-Сұлтан қаласында жасалған. Дәрігерлердің сөзінше бауыр циррозына шалдыққан 51 жастағы науқастың өңеш тамырынан қан кетіп жағдайына шарлаған. Ақалаттылар кеңесінен соң пациент бұл операцияны жасатуға келісімін беріпті. Мамандар отадан соң науқастың ұлғайған бауыр көлемі төмендеп, өмір сүру уақыты ұзарады деп отыр. Біздің қабырғамызда өңеш веналарының кеңуіне эмболизация деп аталынады, бірінші рет жасалынып тұр. Біз барлық отаны, эмболизацияны көк бауырдың артериясынан бастағанбыз. Одан жақсы нәтиже көргендіктен енді өңеш веналарына да эмболизация жасап көрсек деп керекті мамандарды шақыртып, осы жерде жүргізіп жатырмыз. Біздің науқасымызда бірнеше рет анамнезінде қан кетулер болған, өңештен қан кетулер болған. Оның ішінде осы өңештен қан кетуді қалай тоқтатсақ болады деген туысқандарының көп сұрақтары бар. Ол проблемамен әрине біз мамандар кездесіп тұрамыз. Соның ішінде бір науқасын, мысалға бүгін 6-шы рет қан кету болып та реанимацияға түсіп, ол бұл операцияға жете алмай қалды. Жалпы бауыр циррозы Орталық Азияда жиі кездеседі. Бұл аурудың асқынуларының бірі порталдық гипертензия. Ал бұл ішкі құрылысқа қан кетуіне әкелуі мүмкін дейді мамандар. Айта кетсек, тіліксіз отаға қатысқан елордалық жоғары санаттағы хирург шеберлік сағатына қатысып, тәжірибесімен бөлісуге арнайы келген. Осындай ұйымдастырылған тәжірибе алмасулар интервенциялық гастроэнтерологияның дамуына көп үлесін қосады дейді мамандар. Енді көп ұзамай осы жаңа операцияны еліміздің өзге аймақтарында да жасау қолға алынбақшы. Азиза Мадияр, Владимир Соколов, Раван Тастамбеков, Нарньюс.